Армысыз телекөрермен, қайырлы күн қазақ елі. Ақжайық арнасында ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламасы кезекті тікелей эфирін бастайды. Бүгін ақпанның 14-ті күндердің сұлтаны жұма. Қасиетті күні жасаған игі амалдарыңыз, тілеген дұғаларыңыз қабыл болсын қымбатты көрермен. Жапалақтап қар жауып, таңмен жұртты қуантты, керемет күйде тұрған күн райында серуен құруды да ұмытпайық. Таза ауа жұтып, бойды сергек қылғанға не жетсін шіркін. Бір-бірімізге жанға дауа болатын жылы сөздерді арнайық ардақтағайын. Ендеше бүгінгі күн демалыста алаңсыз тынығатындай нәтижелі болсын. Әуезді ән тыңдап алайық, кейін кері қаушамыз.
қатарымызға енді ғана қосылған көрермендерге қайырлы күн дейміз. Ақжайық арнасында ақпараттық сазды Күн Шуақ бағдарламасы сіздерге түскі уақытта жол тартуды әдеттегідей тікелей эфирлейміз. Бүгінгі біздің студияның қонақтарымен сіздерді толығырақ таныстырып кетейін. Бүгін бізде бала тәрбиесінің бағбандары деп айтсақ болады. Осы қаламыздағы болашақ салтанат және бәйтерек бөбекжайының қызметкерлері. Оның ішінде Шынар Амангелдіқызы, нөмірі 40-шы болашақ бөбекжайының басшысы, Айнагүл Нұрлыбайқызы, нөмірі 39-шы салтанат бөбекжайының басшысы, және Ару Ешжанқызы, нөмірі 47-шы бәйтерек бөбекжайының әдіскері. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Таңмен жапалақтаған қарды көріп, қуанып қалған шығарсыздар, иә? Жалпы енді Шынар Амангелдіқызы, алдымен мына сұрақтан бастайықшы, өзіңізге қай мезгіл ұнайды? Қыс мезгілі ұнайды. Қыс мезгілі ұнайды. Жақсы. Енді сіздерде жұмыс қарқынды жүріп жатқандығын біз білеміз, себебі осы бір жыл бұрын аудемия мектепке дейінгі ұйымдардың арасында желілік қауымдастық құрылды. Және осының аясында көптеген шаралар ұйымдастырылып келеді, әлі де ұйымдастыру жоспарда. Солай ғой. Ең алдымен осы желілік қауымдастықтың құрылуына, мақсатына тоқталу өтейікші. Шынар Амангелдіқызы, сөзді сізден бастайық. Жаңа өзіңіз айтып өткенде, әрине мектепке дейінгі ұйымда бала тәрбиесінде бүгінгі заман талабына сай жан жақты инновациялық жұмыс түрлері қарқынды жүріп келеді. Осыған орай өткен жылы қалалық білім беру бөлімінің әдістемелік кабинет бастамасымен мектепке дейінгі ұйымдар арасында желілік қауымдастық құру туралы ұсыныс түскен болатын. Оның негізгі мақсаты жаңағы барлық 50 балабақшаны біріктіре отырып, сол желілікке бөлінген балабақшалардың әр бағытта инновациялық жұмыс жүргізу түрлерін одан әрі жандандыру мақсатында десек те, балабақшалар арасында бір-біріне байланысты нығайту, педагог кадрларымыздың біліктілігін арттыру мақсатында құрылған болатын. Әрине, бұл желілікке дейінде бізде мектепке дейінгі ұйымдар қалалық, облыстық эксперимент алаңдарында жұмысланып, өздерінің жаңа бағытта қойған жұмыс түрлері өте көп. Жетістіктеріміз де аз емес. Республикалық, қалалық, облыстық деңгейлерде бірнеше жетістіктер бар педагогтардың. Дейтұрғанмен осы желілік қауымдастық, бізге не береді желілік қауымдастық, жаңағы бөбекжайлар арасында кім қай бағытта өзінің жаңағы желілігі шығармашылықта жұмыстанады. Барлығымыз бір бағытта жұмыстанбай, әр бағытты саралап, өңдеп, өз практикамыздан өткізіп, басқа өзіміздің әріптестерімізге іс тәжірибе алмасу мақсатында ұсыну ретінде бастап кеттік. Қазір екінші жылы аяқ басып жатырмыз. Бағытымыз жаман емес. Нәтиже бар ма? Қандай да бір байқайсыз ба? Әрине, нәтиже бар. Олай дейтініміз жаңағы желілік қауымдастық арасында әр бөбекжайдың өзінің бір ерекшелігі бар екеніне. Яғни әр басқару жүйесінің жаңа бағытын көріп тәжірибе алмасамыз. Сұраныс көп, бір-бірімізден аларымыз көп екен. Ынтымақтығымыз артты. Ынтымақ бірліктің арқасында осы қаламыздағы біздің бөбектерімізге жақсы тәрбиенің бағытын ұсынасыздар. Тәрбиенің бағытын дұрыс қойып келе жатырмыз деп есептейміз жаңа бағытта. Бәрекелді. Енді осы орайда жуырда ғана өткен бізде бір шара бар, иә? Спорт өмір көркі атты осы қауымдастықтың арасында қысқы ойын түрлерінен спартакиада өтті. Солай ғой. Қалай өтті, Айнагүл Нұрлыбайқызы? Қандай әсер алдыңыздар? Желілік қауымдастықтың тағы бір мақсаты бұл командамен, яғни ұжымдасып жұмыс жасау. Бұл әр қауымдастықтың бір жылға арналған жұмыс жоспары бар. Сол жұмыс жоспарында тек қанағы жаңағы тәжірибе алмасумен бірге педагогтарға кеңес, шеберлік сыныптар, әртүрлі жылдың әр мезгіліне арналған жаңағыдай спорттық жарыстар, спартакиадалар ұйымдастырып тұрады. Соның бір жаңағы айғағы осы жақын арада өткен қауымдастықтың директорларының
яны башылардың арасында өткен спорттық спартакиада. Бұл жаңағы қаламыздағы Атамекен экологиялық орталығында өтті. Жаңағы спорт өмір көркі деген тақырыпта. Бұл спартакиадада директорлар жаңағы сайысқа түсумен қатар біздер жаңағы салауатты өмір салтын насихаттадық. Басты байлық денсаулық, сол шынықтыру шаралары әртүрлі өтіп тұрады. Соның бір несі бастамасы ретінде біз басшылар осындай жаңағыдай шара ұйымдастырдық. Бұл шара өте жақсы өтті. Үлкен әсер, жақсы әсер алдық. Қорытынды көрсеттіңіздер, кімнің жолы болды? Бұл енді әріптестеріміз үш қауымдастық жаңағыдай жақсы бірінші, екінші, үшінші орында алады. Енді мен өзім өрлеу қауымдастығындамын. Біздер енді қала әкімнің орынбасарының алғыс хатымен марапатталдық. Бәрекелді. Бұл жерде біздер жаңағыдай бір-бірімізбен ұжымдасып, жұмыс жасаудың бір түрін көрсеттік деп есептейміз. Ең бастысы достық жеңді дейді. Достық жеңді, иә. Әдетке айналған сөз, бірақ та астарында үлкен мағына жатыр. Ең бастысы сол шара біткен кезде, ынтымақта, жақсы көңіл күйде тарқасу. Ең басты міндет. Әрине. Жақсы, жалпы қанша қауымдастық деп айтып кеттіңіз? Алты қауымдастық. Оның өздерінің атаулары бар, иә? Атаулары, жылдық жоспарлары, мақсаттары. Сол бойынша жұмыстан жыл соңында есеп беру, жалпы қалаға есеп беру жұмыстарын жүргіземіз. Жақсы, бізде Ару Ешжанқызы қатысып отыр, нөмірі 47-ші бәйтерек бөбекжайының әдіскері. Енді әдіскер деген жанның жұмысы көп қой, иә? Тәрбиешілерге де бағыт-бағдар бересіз. Қандай да бір жаңалық болса, сіз қолға аласыз басшылық тараптан. Осы жөнінде тарқата айтып кетіңізші, әдіскерлік жұмысыңыз қалай жүріп жатыр? Осы қауымдастықтың аясында қандай өзгерістер болды? Қайырлы күн, Ақжайық телеарнасының көрермендері және Ақжайық атырабының тұрғындары дейм. Ал желі қауымдастық жұмыс туралы айтатын болсам, айтады ғой, әдіскер мектепке дейінгі ұйымының ол миы, ол барлық инновацияны, барлық жаңалықты таратушы, сол ұжыммен бірге жұмыстанушы дейді. Бізде осы әдіскерлер тарапынан желілік қауымдастықта ынтымақтаса жұмыстанып келеміз. Басқа да желілік қауымдастықпен бір-бірімізбен тәжірибе алмасып келеміз. Ұлтымыз айтады ғой, бәріміздің елегеміз бір терінің пұшпағы дейді. Барлығымыз да сол бала тәрбиесіне, баланы оқытып, білім беруге, тәрбиелеуге арнап келеміз өмірімізді. Қызметіміз соған арнағандықтан бізде әдіскерлер тарапынан директорларымызбен бірге, басшыларымызбен бірге жаңа инновацияларды, жаңа әдіс тәсілдерді педагогтарымызға меңгертіп, меңгерген педагогтарымыз бала тәрбиелеу жұмысымен, бала оқыту жұмысымен айналысып келеді деген белгі. Өзіңіздің осы басты арманыңыз, бала арманыңыз осы бала тәрбиесі жолында жүру ме? Иә, бала тәрбиесінде жүру ме, бірақ мектепке дейінгі ұйымда емес еді негізі. Енді расымен де ересек баламен, кішкентай баланың айырмашылығы жер мен көкте ғой, олармен жұмыстану да қиынға соққан жоқ па? Бірден енді ұнатпаған жұмысқа кірісіп кету, ұнатпаған дегенде жалпы өзінің оқыған мамандығы негізі мұғалім мамандығы. Сондықтан үлкен бала не, құтай бала не, оның оқытуда, үйретуде бірдей деп ойлаймын мен. Қазіргі өзімнің, мысалы тағдыр жолындағы өзімнің қызметіндегі немді солай ойлаймын. Үлкен баланы оқытсаң да, кішкентай баланы оқытсаң да бәрі оның дейтін үлкен өмірге, үлкен болашаққа тәрбиелейсің, сол арқылы оқытасың. Қазіргі мектепке дейінгі ұйым педагогтарда сондай қызмет атқарып отыр деп өзім айта аламын. Бірақ та жүктің бәрі осы мектепке дейінгі ұйымға түсетін секілді. Себебі енді қандай да бір ғимаратты тұрғызарда міндетті түрде қалыбы дұрыс болса, ол жақсы, кірпіші қаланып кетеді, иә? Сіздер осы негізгі баланың қалыбы құйылатын шақтасыздар. Бәрекелді, енді Ару ханым, қандай осы желілік қауымдастықтың аясында жасалған осы шаралар, бұрын өткен жаңағы қандай да бір бағдарламалар, жиналыстар есте қалды? Есте қалғанда әрбір желілік қауымдастық, бізде өзіміздің фокус топтарымыз бар. Әркім өзінің директорларға арналған, әдіскерлерге арналған, тәрбиешілерге, есепшілерге және әдіскерлердікін айтып өтіңізші. Орынбасарымен әркім жұмыстанады. Әдіскерлер, біз әдіскерлер ең бірінші желілік қауымдастықтың жылдық жұмыс жоспарын құрамыз. Сол жылдық жұмыс жоспары негізінде іштегі педагогтарымызды жұмыстанамыз. Жалпы желілік қауымдастық жұмысы бізге ыңғайлы.
бұрын желі қауымдастық болмағанда біз елу бөбек жайды шақыратын едік. Қазір мысалы әркім өзінің желі қауымдастығында неше бөбек жай бар, соны өзінің бөбек жайына шақырады, және педагогтары бір-бірімен тәжірибе алмасылады. Ал бір қауымдастықта қанша бөбек жай бар қарамағанда? Мысалы біздің парасат желі қауымдастығында 9 бөбек жай жұмыс жасайды. Жұмыс атқарып барлығымыз бірге жұмыстан келеміз. Енді әр қауымдастықта әр түрлі ме әлде қалай? Әр қауымдастықта әр түрлі, себебі енді негізі желілік қауымдастықта мына қалалық әдістемелік кабинеттің жоспарына сай құрылды ғой. Бұны біздерде қалада тек қана елу мемлекеттік балабақшамен қатар жеке мектепке дейінгі ұйымдар да бар. Сол елу мемлекеттік балабақшалар мен жеке балабақшалардың арасында құрылған қауымдастық. Кейбір қауымдастықтарда, мысалы, жеке мектепке дейінгі ұйымдар да бар. Жалпы 6 қауымдастық болса, сол 6 қауымдастықта, кейбір қауымдастықтарда, мысалы, 8, біреулерінде 7, сол әртүрлі құрылған. Енді бұл желілік қауымдастықтар әрмен қарай өз жалғасын таба береді, иә? Шексіз, яғни жұмысы қаншалыққа дейін жетеді? Әлде бір белгілі бір жылға дейінгі жаңағы шектеу жоспары бар ма? Арнайы бір кезеңге құрылған жоқ. Жалпы енді 5 жылға аламыз ғой, бірінші кез келген бастаманы нәтижеге жеткенге дейін деп. Біздердің сол 5 жылдық жұмыс жоспарымыз бар. Нәтижесін көргеннен кейін мүмкін бұл біздің жаңа бастамамыз. Осыны меңгере келе, осы желілікпен жұмыстана келе, қазір бізге уже 2-ші жыл жаңа идеялар келіп жатыр. Басқа бағытқа көшу ойымызға келіп жатыр. Осы жылды қорытындылай келе, әр жылда жіберген кемшілігімізді ескере отырып, ұтымды жақтарын пайдалануға, жылдық жоспарымызға жыл сайын енгізе отырып, осы бір 5 жылда нәтижеге жетеміз деп ойлаймын, дұрыс бағытқа қоюға. Қазір ұсынысты қабыл алып жұмыс жасап жатырмыз, бірақ желілік дегенмен бұл өзіміздің күнделікті мектепке дейінгі ұйымның жұмысы, өзіміздің талабымыз, өзіміздің мақсатымыз. Сондықтан сырттан или басқа бағыттан жұмыс алып жатырған жоқпыз. Біз күнделікті өзіміздің жұмысымызды жаңа бағытқа қою, өзара бірлесіп жандандыру. Сол бағытта жұмыс жүріп жатыр желілік деп. Қауымдастық болып бөлінгеніміз болмаса, ал сол жасап атқан жұмысымыз, атқарып атқан ісіміз, семинар практикумдарымыз, конкурстарымыз, ата-анамен жұмысымыз, мектеппен сабақтастығымыз барлығы мектепке дейінгі ұйымға қойылатын талаптың жүзеге асып жатырғаны. Енді 2019 жылда сіздер де осы қай мекеме болсын, қай сала болсын, солар секілді қорытындылайсыздар, иә? Қалай өтті? Жемісті бола алды ма 2019 жыл? Мәселен, осы қауымдастық турасында айтуға болады, немесе жеке өздеріңіздің бөбек жай жайында да айтуға мүмкіндік бар. Жалпы қала бойынша мектепке дейінгі ұйымдарда әрине әр жылымызды жақсы жетістікпен қорытындылаймыз. Олай дейтініміз, педагог кадрларымыз өз біліктілігін арттырып, санаттан жоғары санатқа бірнеше қол жеткізген педагогтарымыз бар. Өздерінің іс-тәжірибесі алмасу мақсатында қалалық, облыстық, республикалық деңгейде іс-тәжірибесін алмас басылымдарға шығып, бірнеше марапаттарға ие болып отырған. Мектепке дейінгі ұйымдар арасындағы қалалық, облыстық конкурстарға қатынасып жетістіктері бар. Тәрбиелеп отырған бүлдіршіндердің кезең-кезеңмен жас ерекшелігі ескеріле отырып ұйымдастырылатын жарыстарға қатынасып, ата-аналар арасындағы түрлі жарыстар, соның барлығы енді ата-анадан алған алғысымыз бен ата-ананың ризашылығымен айтылған әрбір сөз біз үшін жетістік. Сондықтан жетістігіміз мол деп ойлаймыз, биылғы жылдан да күтеріміз көп. Иә, желілік қауымдастық құрылғалы енді өздеріңізде айтып өттіңіздер, өзгерістер байқалды, жаңағы мамандар бір-бірімен тәжірибесімен алмасты деп, иә, Айнагүл Тұрлыбайқызы, өзіңіздің қарамағыңыздағы осы қызметкерлердің солардан арасынан өзгеріс байқай алдыңыз ба? Осы желілік қауымдастықтың арқасында өскендігі білініп дегендей, ізденісі пайда болып дегендей. Енді желілік қауымдастық жоспарға сәйкес жұмыстанамыз ғой. Біздерде мысалы бір оқу жылында әр айда әр балабақшада міндетті түрде жаңағыдай отырыстар болып тұрады. Бұл отырыстар жаңа көбіне практика жүзінде жаңа ашық ұйымдастырылған қол қызметтері
шеберлік сыныптар, әртүрлі жаңағы байқаулар ұйымдастырып тұрады. Сонымен бірге жаңағы әдістемелік кабинеттің жоспарында тұрған байқаулар болса, бұл бірінші қауымдастықтардың арасында өтеді. Сосын барып жаңағы үздік шыққандар қалалық жаңағы байқауларға жіберіледі. Әрине, үлкен жаңағыдай өзгерістер бар, себебі. Сіз тәрбиешілердің өсуіне талап қоясыз ба? Әрине, тәрбиешілер жаңағыдай қауымдастықтар арасында өткен осындай шараларда ең бірінші мақсат бұл тәжірибе алмасу ғой. Жаңағы әр тәрбиеші өзінің қазіргі заман талабын қойып отырған жаңартылған білім беру деп жатырмыз. Осы бойынша жаңа инновациялық технологияларды пайдалануда тәрбиешілер бір-бірінен алатыны көп. Жаңағы сондай ақ біздердің жаңағы бірінші міндетіміз бұл педагогтардың біліктілігін көтеру. Сол жолда біршама жұмыстар атқарылып жатыр әрине. Сондықтан да біздер тәрбиеші жалпы енді педагог ол бір орында тұрып қалмау керек, әр уақытта да білімін жетілдіріп, әр уақытта ізденіс үстінде болу керек. Сондықтан да бұл қауымдастықтың ең алға қойып отырған міндеттерінің бірі бұл жаңа педагогтардың кәсіби біліктілігін көтеру. Бәрекелді, енді шағын үзіліске бой беріп, аз-маз ән тыңдап алайық, иә, көрерменге де әдемі бейнебаян ұсынайық. Қымбатты көрермен, біздің арнамен бірге болыңыздар, ажырап кетпеңіздер, сәлден соң кері жолығамыз. Қыдыр түнмеген жарына қосып әлемен қолқына ғымыр тілеген арналды саған бұл өле суынды біреу айтады нуынды біреу айтады бағдаулет іздеп келгендер бақытты жердің байдағы құрын теңіз тіреген қомыннан байлық көреген дидарын көріп үледен қаздары құстай түлеген Бабадан қалған бақ мекен, бақаны жердің байтағы. Сіз көңіл жүдеген арнаймын саған маң өле тағдырдың тисе таңдауы тек сенде өмір сүрері Бақана жердің байтағы суыңды біреу айтады нуыңды біреу айтады
ширдым байтағы. Бабадан қалған бақ екен, бақана ширдым байтағы. Хабарымызды одан әрмен жалғастырамыз, қымбатты көрермен, Ақжайық арнасында ақпараттық сазды Күн Шуақ бағдарламасы. Бүгінгі біздің қонақтарымыз қаламыздағы нөмірі 40-шы Болашақ бөбекжайының директоры, нөмірі 39-шы Салтанат бөбекжайының директоры және нөмірі 47-ші Бәйтерек бөбекжайының әдіскерлері қатысып отыр. Егер де сұрақтарыңыз немесе тілектеріңіз болса, төменде көрсетілген нөмірлерге хат жолдап немесе қоңырау шалуға мүмкіндік бар. Менде жалпы сұрақтардың легін бастай берейін. Енді Айнагүл Нұрлыбайқызы, қазіргі 21-ші ғасырдың жеткіншектері, бөбектерінің арасында көп өзгеріс бар ғой, е? Олардың болмыстарында, бойларында. Қандай өзгеріс байқайсыз жеке өзіңіз? Әрине, қазіргі балалар еркін, өз ойларын ашық айтады, жаңалыққа құмар. Қазіргі жаңағы ақпараттық құралдарды тезімен керет, ойлау қабілеттері жоғары қазіргі білдіршіндердің. Сонымен қатар жаңағыдай кезгелген нәрседе тезімен керу алуға балалар жаңағы ойлары ұшқыр. Сол бағытта жаңағыдай балаларға сонымен бірге қазіргі уақытта енді мүмкіндік жақсы жасалған. Соңында бір себептігі олар балаларға. Өте пысық, алғыр, алғыр қазіргі балалар. Оңды тұстары. Дегенмен енді бір кемшіліктерді байқаймыз ба? Балалардың дамуынан болсын. Енді бір жағынан кемшінде тұстарымыз бар. Бұл жаңағы мектеп жасына дейінгі балалардың тілдерінің кеш шығуы. Бұл көбіне бір себеп ата-ана мен баланың арасында жаңадай қарым-қатынастың, яғни диалогты түрде сөйлеспеудің себебі ме деп ойлаймын өз басым. Себебі қазір енді көбіне үлкендер жұмыс басты. Сонымен қатар жаңағы балалар жаңа айттық қой, соңғына шығып жатқан ақпарат құралдарды немесе телефондарды балалар бізге қарағанда өте жақсы меңгерген. Сонда бұл жақсы ма? Әлде жаман ба? Бұл әрине бір жағынан жақсы, бір жағынан жаман. Балаға күнделікті осы құралдарды қолдануда белгілі бір шектеу болу керек. Және егер де бала мен ата-ана жалпы үлкендер қарым-қатынасқа жиі түссе, сөйлессе, яғни әңгімелесу көп болса, бұл жаман болмайды. Бұл жаңағы баланың тілінің уақытында шығуына, жалпы сөйлеуіне оң әсерін береді. Сондықтан да... Демек, біз түсінсін, түсінбейсін баламен сөйлесе беруіміз керек. Әрине, сөйлесе балаға тілі шықпастан бастап, кішкентай өмірге келгеннен бастап, ата-ана бала жалпы қоршаған орта туралы, жалпы баланың қажетті нәрселерді түсіндіруде ата-ана жалықпай сөйлей беру керек деп ойлаймыз. Мысалы, бұрынғы қазіргі кезде жалпына біздердің тәжірибемізде суретпен жұмыс деген көп болған. Қазіргі кезде енді біздер дайын нәрсені көрсете салады, немесе сол көрсеткен нәрсені дайын мысалына балалардың қарайтын мультфильмдерінде кейіпкерлері бар ғой, солар айта салады. Бұрындары, мысалы, суретке қарап, әңгіме құрау деген болатын. Бұл баланың, менің ойымша, өзімнің баланың жаңағы сөйлеуіне, жалпы ойының жақсы дамуына, байланыстырып сөйлеуіне бұл үлкен жақсы әсер ететін жаңағы методикалардың бірі еді. Осы енді соңғы кезде осы жұмыс ақсап баратыр, сондықтан да балалардың
тілі кешеуіл деп шығу осыдан ба деп ойлаймын. Дегенмен енді қалыпты жағдай болса, кейде үлкендеріміз айтып жатады, де, әр баланың өзінің уақыты бар тілі шығатын, немесе аяғын жаңағы тік басатын, жаңағы тұсаукесер ретінде. Енді қанша жасқа дейін қалыпты жағдайда сөйлеу керек бала? Одан кейін енді сөйлемесе шара қолдану керек. Жалпы енді әр балада әр түрлі шығады ғой тілдері. Кейбір балаларда ерте шығатында балалар бар. Бірақ енді бала бір жастан кеткенде жалпы ата-анасының әке, ана деген жеке-жеке сөздерді айта бастау керек. Енді, бір жаста? Иә, бір жастан кетсе уже бала жаңағыдай жеке атауларды айту керек. Ары қарай 3 жастан кейін бала жайлап жаңағы байланыстырып сөйлеу керек. Одан кейін жаңағыдай толық ойын жеткізетін дәрежеге дейін бала енді жалпы 5 жасқа дейін бала өзінің жаңағы ойын толық жеткізетін, яғни сөйлемді толық айтатын жағдайға келу керек. Жақсы. Бізде хабарлама бар. Сәлеметсіздер ме? Күн шуақ бағдарламасы. Бүгінгі қонақтарға жұмыстарына сәттілік тілеймін. Олардың істері оңай емес. Өзім осы тәрбиеші болғандықтан түсінемін. Тек алға лайым жарқырап жүре берсін дейді. Сондай ақ бір сұрақ бар екен. Сәлеметсіздер ме? Күн шуақ бағдарламасы. Сіздердің хабарларыңызға тұрақты түрде қараймын. Бүгінгі қонақтарымызға сұрақ қойсам деп едім. Менің балам дұрыс сөйлемейді. 2 жас жарымда дейді. Мен телефон сұраған сайын беремін, амалсыз осы сөйлемеуінің себебі телефон деп айта алам ба дейді. Әрине. Шынар Амангелдіңізі не айтасыз? Жаңа сіз бұрын өте өзекті мәселені қойдыңыз сұрап. Әріптесім толықтырып кетейін. Осы мектепке дейінгі ұйымдарда қазір көп кездесетін жағдай жаңа баланың тілінің дұрыс дамымауы. Ол үшін біз қандай жұмыстар жүргізіп жатырмыз? Әр бөбекжайда осы балалардың тілін күстігін жою мақсатында баланың тіл дамуын дұрыс бағытта қою үшін арнайы мамандар бар. Логопед мамандар бар, дефектолог мамандар. Логопед, дефектолог, психолог маманы бірлесіп жұмыстана отырып, осы тіл күстігін белгілі бір бағытта дұрыс жолға қою мақсатында жұмыстанып келеді. Бұл үлкен көмек ата-ана үшін. Олай дейтініміз арнайы маман баланың жас ерекшелігін ескере отырып, арнайы жаттығу жұмыстарын жүргізеді. Енді бұл мысалы, мәселен бір топта белгілі бір бірен-саран бала бар делік, өзінің қатарластарынан қалып жүрген. Демек, сол жаңа балаларды арнайылап, жаңағы үштік, дефектолог, психолог, логопед үшеуі жұмыстанады. Солай ғой. Инклюзив кабинет деген арнайы кабинет бар. Бұл балабақшаға қатынамайтын балаларды да белгілі жолдама арқылы, ПМПК-ның жолдамасы арқылы аптаның 2 күнінде жаңағы дефектологқа, логопедке келеді балалар. Мамыр айының соңына дейін жұмыстанады 42-тен. Сол уақытта балан біраз жетістікке жетіп жаңағы қай әріптен мүкіс бар балада, қай дыбыс дұрыс айта алмайды, неден ақсап тұр, дамуында қандай ақау бар. Сол кемшіліктерді жою мақсатында өте үлкен жетістікке жетіп, біздің мамандарымыз жұмыстан келеді. Ата-ана да риза. Қазір жаңа қойған сауалым бойынша айтып өтейін. Шынында телефонды шектеусіз беру әрине қиын, дұрыс емес ата-ана. Олай дейтініміз баланың бірден біріншіден миына салмақ салады, екіншіден көзіне қауіп төнеді. Бермеу мүмкін емес, бірақ азғантай ғана уақыт беріп, баламен жұмыстануды ата-ана өзі қолға алу керек, шектеу қою керек телефонға. Бала тек телефонға байланысты, телефонды қарап сөйлемей қалды деген ол қате түсінік. Баланың туа біткен өзінің денсаулығында, тілінде, сәлмәл, сол мамандарға жүгініп барып, нәтиже шығарып, мамандардың қорытындысынан кейін дұрыс шешімді айтуған дұрыс болар. Енді қазір біз баланы көрмей, бала біздің қабылдауымызда болмай, біз сырттан тон пішіп дегендей, мына бағытыңыз дұрыс, мына бағытыңыз дұрыс емес деп айтқанымыз дұрыс болмас. Бірнеше факторлар бар ғой.
Жақсы. Енді баланың толыққанды дамуы үшін әртүрлі бағытта жұмыстанасыздар, иә? Жаңа тілінің дамып кетуі үшін, немесе танымын кеңейту үшін, және ұлтжандылық қасиетінде арттыру үшін, иә? Осы орайда Аруеш жаңғызы, сіздердің бөбекжайларыңызда қандай шаралар өтеді? Мәдени болсын, рухани? Дегенде елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасы негізінде қазір барлық бөбекжайда балаларды ұлтжандылыққа, патриоттық тәрбиеге, отанын сүюге, өз туған өлкесін сүюге бағытталған жұмыстар көп ұйымдастырылып жатыр. Ол жерлі қауымдастықтың ішінде де әрбір бөбекжайдың өзінің жеке жылдық жұмыс жоспарына сай, жұмыс жоспарымызға сай әр бөбекжай өзінің бағыты бойынша жұмыстанады. Бірақ қазіргі балаларды ұлттық құндылықтарды меңгертуге, отанын сүюге арналған бізде мысалы күн тақырыпты ұйымдастырған оқу қызметтері, мерекелік шаралар, отбасында қамту бағытында отбасымен де шаралар, педагогтармен де көп шаралар ұйымдастырылады. Ұйымдастырып жатыр, барлығында да ұйымдастырылады. Ол жалғыз бізде емес, барлық бөбекжайда осындай жұмыстар ұйымдастырылып, барлығының нәтижесі шығып жатыр. Оң нәтижелері бар. Ал мына тілдерді меңгерту жағынан айтсаңыздар, қазір бізде үш тілділік саясаты, иә? Балабақшада ағылшын тілі де, орыс тілі де игеріліп жатыр, солай ғой? Барлық балабақшаларда да орыс тілі және ағылшын тілі пәні мұғалімдері жұмыс жасайды. Сонымен қатар балалар бұл тілдердің бәріне де өте үлкен қызығушылықпен қатысады, қабылдайды. Сонымен қатар жаңағыдай мәнерлеп оқу сайыстары, ертегі қойылымдары, әр аптаның мысалы жұма күндері әр балабақшаларда осындай шаралар жиі ұйымдастырып тұрады. Бұл баланың жаңа танымының кеңеюіне, тілінің дамуына, өзінің ұлтына, отанына, еліне, жеріне сүюге, тәрбиелеуге бір үлкен жақсы құралдардың бірі деп есептейміз. Бізде сұрақ бар. Сәлеметсіздер ме? Күн шуақ бағдарламасы. Қайырлы күн баршаңызға. Бүгінгі қонақтарға тек жұмыстарына жеміс тілеймін. Осылай бала тәрбиесінің бағбаны болып жүре берсін. Ал енді сұрағым, бізде қазақы тәрбиеде әке қатал, ана жұмсақ мінезде болады. Осы қазіргі заманға осы ұстаным сай келе ме дейді? Иә, енді өздеріңіздің пікірлеріңізді білдіріп кетсеңіздер. Қалай? Қазір біздің мектепке дейінгі ұйымдардың жұмысының бір бөлігінде отбасымен байланыс өте жақсы дамытыр. Олай дейдіміз, әр балабақшада әкелер клубы, аналар клубы, әжелер клубы жұмыстанады. Олардың арнайы жылдық жоспары бар. Бүгінгі заман талабына сай ұмыт қалған салт-дәстүрімізді, тәрбиемізді насихаттау. Сол кішкене бөбектерімізге сол мектепке дейінгі ұйымда тұла бойына сіңдіру, санасына құю мақсатында қазір ата-аналардың барлығы жұмыс басы болып үйде балаға бөлетін уақыт жетпейді десек те болады. Сондықтан біз байланысты бала мен ата-ананың балабақша мектеп, балабақша ата-ана арқылы жұмыс жоспарлау арқылы арнайы шаралар өткізу арқылы дұрыс жолға қойып отырмыз деп ойлаймыз. Сондықтан біз үшін бұл қазір аса қиындық туғызбайды. Олай дейтініміз, әр аналар, аталар, әжелер клубының жұмыстарында бүгінгі күні өзекті деген сұрақтарды негізге ала отырып жұмыс түрлері жүргізіледі. Енді көрерменнің сұрағына нақты жауап берсек, әркімнің әдісі әртүрлі дейсіз ғой, иә? Біреуде әкеміз жұмсақ, біреуде анамыз қатал кейде. Ал сіздердің пікірлеріңіз қандай деп сұрағыңыз келген шығар көрермен. Қазіргі заманда мысал айтады ғой, заман қазір сағаттың чиптарындағыдай сағатта, секундтағы бойында дамыватыр деп. Қазіргі заманда ата-ана баласына уақыт таппайды. Бірақ менің өз пікірім, бала ата-ана анасынан да, әкесінен де мейірімді бірге көріп өскен жақсы деп ойлаймын мен. Өйткені бала ата-анасының мейірімін көріп өскен бала, ол болашақта болашақ жарқын, өмірі мәнді де сәнді болады деп ойлаймын. Бізде хабарлама бар. Сәлеметсіз бе?
айтылып отырған қауымдастық мүшелерінің сұхбаты бәрімізге ортақ. Жұмылып көтерген жүк жүңіл дегендей, бәрімізге бірге болашағымыз үшін, бәріміз бірге болашағымыз үшін, бөбектер үшін жұмыстанайық, дейді сіздердің әріптестеріңіздің бірі. Сондай-ақ, менің балам бөбек жайға барады. Көп деген шараларға қатысамыз, жан жақты дамытады тәрбиешілерге, шын жүректен ризашылығымызды білдіреміз, дейді. Сондай-ақ, тағы бір сұрақ бар. Сәлеметсіздерме, сіздерге сұрақ қояйын деп едім. Мен баламды балабақшаға бейімдей алмай жүрмін. Алғашқы күндері қиналды, бір апта өтті. Соның өзінде мен де іштей қиналамын, балам да үйрене алмай келеді. Ата өзімнің анам мен енемнің айтуынша, мен баламды ойлай бермеуім керек, дейді. Осы пікір дұрыс па, дейді? Балабақшада көбіне жыл жаңа оқу жылының алдында балаларды қабылдау жүргізеді. Сол уақытта көп кездесетін сұрақ осы ата-анадан. Балам балабақшаға үйрене алмай қалама деп. Біріншіден, бала көбіне біз қазақта ата-әжесінің қолында қалады. Балабақша туралы түсінік баланың ойында, санасында қалыптаспағандықтан, ата-ана балабақшаға келіп тастағаннан кейін баланың ойында енді мені алып кетпей ме деген қорқынышта туындау мүмкін. Бірақ бұл енді барлық балада емес. Кейбір ата-аналарға біздер жолдама алғаннан кейін айтатын түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз ғой, балабақшаның тәртібімен, талаптарымен, сонда айтамыз арнайы. Сіз үйде бір жұма баламен жаңа балабақша болып ойын ойнап, балабақша туралы баланың ойына кішкене түсінік кіргізіңіз. Сонда ғана бала өзі бұл уақытша достар табу, уақытша жаңағы тәрбие өткізетін орын екен бала түсініп келу керек. Психологиялық тұрғыдан қарайтын болсақ, ол да дұрыс болар. Миға сигнал беріп, менің балам ауырады, менің балам жылайды десе, қазір қиналып жатыр десе, әрине, ананың инстинкт арқылы балада сонылай болу мүмкін. Сол себептен бала бақшаға бергесін, осы мектепке дейінгі тәрбиеде балам өз жас ерекшелігіне сай білімін алып шығады деген сеніммен беру керек қой. Сеніммен берсе. Ал ерке, ерекше бір мінезі қиындау балалар болады ғой, солармен қалай жұмыстанасыздар? Енді балада негізі, әр балада бейімделу әртүрлі жүреді. Бір бала тез бейімделеді, бір балалар болады ұзақ уақыт. Мысалы, 6 айға дейін бейімделу процесі 6 айға дейін жүретін балалар болады. Бұнда әр балабақшада психологтар бар ғой. Жаңадан балабақшаға жаңадан қабылданған балаларға сол психологтар міндетті түрде зерттеу жүргізеді бейімделу кезеңін. Сондықтан да ата-ана жаңа психологпен қарым-қатынаста болып, баласының жаңа бейімделу кезеңі жеңіл өтіп жатыр ма, әлде ауыр өтіп жатыр ма, осы жағын сұрап кеңес алуына болады. Бұны біздер жаңадан келген балалардың ата-аналарымен жаңа ата-аналар кеңесін өткіземіз, ғой жиналсын, сол кезде көбіне біздерде мысалы психологтар сол балалардың бейімделу кезеңін әр баланың талдап жаңағыдай ата-аналарға түсіндіреді. Сондықтан да жаңа әріптестеріміз өте жақсы айтты, бір жағы бұның тек қана бір ғана жағы емес, оның бірнеше жағын қарастыру керек. Жаңағы кейбір балалар, балабақшаға, ата-аналар баланы дайындамай алып келеді. Әрине бала дейтін, бұрын көрмеген адамы, көрмеген жері, балада жаңағыдай мен осы жерде қалдырып кеттім ме деген балада қорқыныш болады. Сосын жаңағы бала, ата-ана баланы балабақшаға сеніммен әкелу керек. Тәрбиешілерге сену керек, иә? Сену керек, сенімен әкелетіндер болады. Иә, енді өзің солай болып қала ма, солай болып қала ма деп әрине ойлай берсең балаң енді балабақшаға ең бірінші нәрсе бұл сену керек деп ойлаймын. Сенімен әкелсе бәрі жақсы болады. Бізде сұрақ бар, арнайы білімді қажет ететін балалармен бөбекжайда қандай жұмыстар жүргізіледі, дейді. Арнайы білімді қажет ететін. Бұл енді жаңағы осының алдында айтылды ғой, қалалық жаңағыдай біздерде ПМПК бар ғой, соның қорытындысымен кейбір қаладағы балабақшаларда инклюзивті білім беру кабинеті бар. Сол инклюзивті білім беру кабинетіне сол қорытындымен келген балаларға жаңа дефектолог, психолог, әлеуметтік педагог, логопед мамандар жұмыс жүргізеді. Бұл инклюзивті кабинет барлық бөбекжайларда бар, иә? Жоқ, барлық бөбекжайларда емес, санаулы ғана бөбекжайларда бар. А кейбір бөбекжайларда арнайы топтар бар, коррекциялық топтар бар.
сол топ, сол я, сол топта жаңағыдай жалпы топқа келетін балалар сияқты, оларда таңертең келеді, кеште кетеді. Бұл топта енді шектеулі бір бала саны бар, сонан жаңа мамандар жұмыс жасайды. Жақсы, бізде сұрақтар легі әлі де келіп жатыр. Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн, Күн Шуақ бағдарламасы. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Және студия қонақтарына мықты саулық, қажыр, қайрат тілей отырып, бір сұрағым бар. Баланы қай жастан берген тиімді, дейді. Екі жаста бергенмен, үш жарым жаста бергеннің айырмашылығы бар ма, дейді. Бала бақшаға қай жастан берем деген сұрақ негізі дұрыс емес. Бала, бала бақшаға екі жастан барған дұрыс. Бала екі жастан, әр жас ерекшелігінің өзінің даму сатысы бар. Жас ерекшелігіне сай баланың игеретін, қабылдайтын кезең-кезеңмен бағдарламасы бар. Сол бойынша даму жүйесін қалыпты қою үшін екі жастан, жаңа 5 жасқа дейін бала бақшада болғаны дұрыс баланың. Демек, екі жасқа толды ма, баламызбен үйімізде дайындық жасауымыз керек, е? Сен бала бақшаға барасың, деп психологиялық түсінік қалыптастыру керек балады. Демек, бала бақшаға барған баланың болмысы бәрі бөлек болады дейсіздер ғой, е? Оның дамуы жедел дейді. Осы бала бақшаға, үйінің қасында бала бақшалар бар, бәрі бала мекен жайы бойынша келеді ойында. Осы бала бақшаға, сен болашақта келесің деген сияқты балаға, жаңа бала бақша, бұнда балалар, өзің сияқты балалар болады деген сияқты. Осындай уақытта алып келем, осындай уақытта алып кетем деген сияқты жаңа атана баламен. Алдынала жұмыс жүргізсе. Жақсы, бізде эфир уақыты шектеулі, бірақ та соңғы сұрақтың бірін оқи кетейін. Баланы смартфон және тағы да басқа гаджеттерден зейінін аудару үшін бос уақытын қалай ұйымдастыруға болады, дейді. Қысқаша кеңестер беріп кетсеңіздер, бір жақсы сұрақ болды. Ол үшін ата-аналар, мына біздің қаламызда тарихи орындар бар, мәдени ошақтар бар. Сол мәдени орындарға саяхат жасау арқылы, үйде болса, ертегі оқу арқылы, баламен диалогты сөйлесу арқылы, сұрақ жауап арқылы байланыс жасап, баланың жаңа көңілін солай алуға болады. Сонымен бірге жаңағы баламен ойнау, сыртта серуен, сосын баланың неге қызығушылығы басым, соны сұрап, атана баласының уақытын өзі тиімді жоспарлап ұйымдастырса, бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Жақсы. Аруханым, бір-екі ауыз пікіріңізді білдіріп, хабарымызды қорытындайық. Әр отбасындағы ата-ана баласын мектепке дейін ұйымдастырса алмай, өзі бірге, бізбен бірге қоян қолтық тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Әр ата-ана өзінің баласын қандай бағытта ең жақсы көретінін біледі ғой. Сол сияқты бізде өзіміздің тарапынан жұмыстансақ, ата-ана үйінде, табиғат аясында, немесе мәдени ошақтарда, демалыс орталықтарында баланың мектепке дейінгі ұйыммен бірге дамыту керек деп ойлаймын мен. Ұрпағы білімді елдің болашағы жарқын болады, дейді. Ұрпақ тәрбиесінде, ұрпақты оқыту жолында ата-ана мен мектепке дейінгі ұйым арасында тығыз қарым-қатынас болса, біздің болашағымыз жарқын болмақ деген бе. Иә, сөздеріңізден аңғарғаным, түйгенім, тегінде телефон беріп тәрбиелеу ата-ананы да, баланы да көкке көтермейді. Жақсылыққа апармайды. Иә. Уақытымды жаңағы тыныш өткіземін деп, баламен жаңағы жұмыстануға тағы болмайды, иә. Демек, біз баламызға назар аударып, тек қана біздің үйде бір ұрпақ өсіп жатыр деп емес, бүкіл Қазақстанның абыройын арттыратын, болашағын жасайтын азаматты тәрбиелеп жатырмыз деп біз түсінуіміз керек. Сіздерге үлкен сәттілік тілеймін, тек биіктерден көріне беріңіздер. Осындай шаралар сіздерге шалқар шабытын сыйлары сөзсіз. Қымбатты көрермен, бала ата-анасымен бақытты, баршамыз аман болайық.